Облыста Мәңгілік елдің Мәңгілік кітапханасы апталығы басталды. Пушкиннің 120 жылдығы мен орталықтандырылған кітапхананың да 120 жылдық мерейтойына сәйкес келген шара аясында Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің студенттері флешмобпен бастады. Кітапхана залында соңғы жылдары шыққан қазақ жазушыларының тың шығармалары мен Қазақстанның әр өңірлерінің киелі жерлері туралы кітаптар, классикалық туындылар көрмесі қойылған. Бүгінгі ашылуында Мәңгілік елдің Мәңгілік кітапханасы атты кітап көрмемізді таныстырамыз. Сосын қойылымымыз бар, Пушкиннің ертегі жерінен қойылым. Екінші күнде Пушкин ертегілерін оқушыларға қойып көрсетеміз. Пушкин оқулары әлеуметтік желіде өтеді. Үшіншісінде, төртіншісінде Абай және Пушкин бойынша, Абайдың Пушкиннің шығармалары бойынша іс-шарамыз өтеді. Әдеби кешіміз, төртінші, бесінші, ең соңғымыз облыстық Пушкин кітапханасымен онлайн байланыс жүзінде өтеді. Сонымен біз эстафетаны келесі түрік тілдес халықтар кітапханасына тапсырамыз. Бізде кітапхананы электрон жүйеге көшіру бойынша Рабис бағдарламасы жұмыс жасайды. Каталогымыз электронды каталог. Енді кітаптарымызды сол электрондық жүйеге көшіріп жатырмыз. Бізде іздеген кітапты кітаптың тақырыбы бойынша немесе іздеген темасы бойынша, саласы бойынша ізденіс жасаса, сол бізде кітаптың бар жоғы сол каталогта шығады. Бұрынғы алфавиттік жүйелік каталогтан бөлек енді электронды каталог жұмыс жасайды бізде. Апталық шара барысында 19 кітапханалар желісінде 120 апталық шара өткізілмек. Салтанатты шарада Пушкиннің Русалка шығармасы негізінде қойылым көрсетілді. Кітапсүйер қауымның алдында осы саланың жетік мамандары білім бұлағының кітаптан басталатындығын, қазіргі жастардың интернет желісі мен арзан күлкіге әуестігін, желінің тек ойындары ғана пайдаланатындығын сынға алды. Кітаптың бала тәрбиесіндегі өз орнын мәңгілік сақтап қала алатындығын алға тартты. Александр Сергеевич Пушкинді мектепте оқымайтын бала жоқ. Оның ертегілері бізді бір тылсым, бір керемет, бір жақсылыққа сондай бір тәрбие беретін үлкен бір мектеп. Сондықтан да ол ғасырдан астам өмір сүріп тұр деп ойлаймын. Біз шетелдердің көптеген классикалық ақындарының, жазушыларын жатсынбауымыз керек. Себебі біз тек қана қазақ тілін біліп, қазақ жазушыларын ғана біліп, қазақ ақындарын ғана білсек, біз тұйықталып қаламыз. Оны білуіміз керек, ол біздің жанымыз. Қазақ халқының дәстүрлерін, салттарын білу. Және қазақ халқының мынау ақын жазушылары менен үлкен біздегі қазіргі мемлекеттік қызметкерлер туралы, басшылар туралы білу бізге қажет. Ал сонымен бірге біз мынау шетелдегі әдебиеттің, шетел әдебиеттерін білу бізге өте үлкен пайдалы деп ойлаймын. Мәңгілік елдің Мәңгілік кітапханасы апталығы облыстың барлық өңірлерінде жалғасын табады. Қазіргі таңда сандық технологияға көшіп, электронды кітаптарды жасақтай бастаған тұста, оқырмандар еліміздің шығармашылық адамдарының төл туындыларын оқып қана қоймай, шетелдік жазушылардың да еңбектерімен танысуға мүмкіндігі бар. Ендіше облыс мәртебесін алған Түркістан өңірінің рухани дүниесінде түлейтін шағы алда. Ескендір Ертай Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.